Барлықтарыңызға сәлем, арнамызға қош келдіңіздер. Дана қобалжуды білмейді, адамгершілігі бар, қам жемейді, батыл қорқынышты білмейді. Біз өз көзімізге сенеміз, бірақ оларға сенуге болмайды. Біз өз жүрегімізге де сенеміз, бірақ оған да сенуге болмайды. Есте сақтаңдар, шәкірттерім, ақиқатында адамды тану оңай емес. Адамдар мені білмейді-ау деп қапаланба, мен өзім адамдарды білмеймін-ау деп қапалан. Адамгершілігі барлар басқаларға тірек болады, осыны өздері де қалайды. Басқаларға жетістікке жетуге көмектеседі, өзі де сол жетістікке жетуді қалайды. Текті адам кемшілікті өзінен іздейді, ақылсыз өзгеден іздейді. Адамдар өздеріне байлық пен атақты қалайды. Егер осы екеуіне адал жолмен қол жеткізе алмасаңыз, олардан аулақ жүргеніңіз дұрыс. Достарыңмен қатынаста тек олардың қолынан келетін іс істеуге кеңес бер. Оларды жақсылыққа жетеле. Әдептілікті бұзба, бірақ нәтижеге жетуге үміт жоқ жерде әрекет жасама. Өзіңді кемсітілген жағдайға жеткізбе. Мейірімді еркек тойғанша тамақ жеп, бай болуды мақсат тұтпайды. Ол істі көп тындырады, бірақ аз сөйлейді. Ізгі адамдармен әңгімелескенде ол өз кемшіліктерін өзгертеді. Маған айтып берсең, ұмытып қаламын. Көрсетсең, есімде сақтаймын. Өзіме жасатсаң, үйренемін. Кең пейілділік таныту мүмкіндігі туып тұрса, ол жағынан ұстазыңызға да жол бермеңіз. Үндемеу ешқашан сатпайтын ұлы дос. Жақсы адамды көргенде оған теңелу жайында ойлан да, ал жаман адамды көргенде өзіңді өзің зертте. Адамдар кедейліктен және белгісіздіктен қорқады. Егер де екеуінен де құтыла алмасаң, намысты жоғалтпай оларды қабылдаған жөн. Танымның 3 жолы бар. Ең оңайы еліктеу, ең ащысы тәжірибе, ең мәртебелісі ойлау. Кемел адам кемшіліктің бәрін өзінен, бос адам басқалардан іздейді. Барлық ұсақ түйек байқалады, барлық құпия ерте ме кеш пе мәлім болады. Адамдарды үйретпей соғысқа аттандыру, оларды сатып кету деген сөз. Біз теңізге тамған тамшыдай ғана ақыл тыңдаймыз, есесіне оны шелектеп таратамыз. Сіздің қанша іс істегеніңіз маңызды емес, маңыздысы қаншалықты пайдалы болғандығында. Өмір бойы басшылыққа алып өтетін сөз бар ма? Бар, ол кішіпейілділік. Алысты көре білмейтін адам жанындағы пәлені де байқамайды. Орта жол даналыққа ең жақын нүкте, оған жетпеу одан асып кеткенмен бірдей. Аса ақылдылар мен аса ақымақтар ғана өзгермейді. Басқарудың 4 жексұрын тәсілі: тәрбиесіз өлтіру, қаталдық. Ескерту жасамастан жұмыстан нәтиже талап ету, зорлық. Бұйрықты орындау мерзіміне дейін кешіктіру, қарақшылық. Еңбекке ақы төлеуде сараңдық жасау, ұсақтық. Халықты күштеп тыңдатуға болады, оны білімге зорлай алмайсың. Қате деп түзелмейтін қателерді ғана айтамыз. Тек әйелдермен және арам адамдармен жұмыс істеу қиын. Олармен жақындассаң, тыңдаудан қалады. Олардан алыстасаң, олардың тарапынан жек көру туғызасың. Адамдар мені білмейді деп қапаланба, мен адамдарды білмеймін деп қапалан. 3 нәрсеге: адамға деген сүйіспеншілікке, қайғысыз, білімге адасусыз, батылдыққа қорқынышсыз қол жеткізе алмайсың. Егер билеуші ел әдет-ғұрпын жақсы білетін болса, оған басқару оңай.
Ең үлкен саясат тәрбие. Адамдар неге жақсы әуендерді тыңдайды, неге кітап оқиды? Өйткені барлығы жанын емдегісі келеді, болмысын қалыптастыруды қалайды. Барлығы әлемнің шындығынан жанын тасалайды. Жақсы әуен, жақсы кітап сенің басыңдағы жағдайды бір сәтке болса да ұмыттырады. Музыканың терең иірімдеріне бойлап, кітап атты өзге әлемнің ғажабына ену арқылы санаңды мазалаған сансыз сұрақтан арыласың. Егер өмір туралы аз білсек, сонда өлім туралы біз не білеміз? Өзгелердің бақытсыздығы туралы көп ойланатын адам өз басына түскен бақытсыздықты оңай көтереді. Нағыз азамат парызын білер, пасық жандар пайда іздеп жүрер. Жақсы өмір сүру үшін өмір бойы басшылыққа жарар бір ауыз сөз — кешірімді болу. Азамат жігіт қанша турашыл, қайсар болғанымен қасарыспа болмайды. Түзетуге келмейтін қате нағыз қате. Өмірге өшпенді кісілерді тыңдау, олармен араласып тұру өз қылмысыңның басы. Бізбен болғандарыңызға рахмет, арнамызға жазылуды ұмытпаңыздар.